Атазаңымызға 20 жыл. Осыған орай достық үйінде мәңгілік ел болашағы бір тұтас ұлт атты форум өтті. Аталмыш жиында өңірдің этномәдени бірлестіктері бас қосты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Мұнда елінің өркендеуіне үлес қосып, әлемнің озық 30 мемлекетінің қатарына қосылу үшін еңбектеніп жүрген азаматтар жиналған. Олар ұлты мен дініне, тілі мен діліне қарамастан бір шаңырақ астында бейбітшілікте өмір сүруде. Форумда шыққан өңір басшысының орынбасары Анархан Дүйсенова қоғамдық келісім мен саяси тұрақтылық біздің ең басты байлығымыз екендігін жеткізді. Бұл жетістікті бағалау, оны сақтау жолында аянбай еңбек ету қажет. Бұл әрбір қазақстандық азаматтың міндеті. Біздің елімізде қалыптасқан ұлттар тұтастығы мен халықтар достығының арқасында бүгінде мемлекетіміз өркендеп алға қарай келе жатыр. Кейін мәңгілік ел болашағы бір тұтас ұлт форумы аясында ассамблея бейбітшілік пен келісім бесігі атты облыстық фестиваль бастау алды. У нас участвуют 12 районов. Бүгінгі байқауға облысымыздың 12 ауданы мен Петропавл қаласының этномәдени орталығы қатысуда. Жалпы шараға 100-ге тарта адам атсалысып жатса, оның 60-қа жуығы фестивальге қатысушы. Әділ қазылар үміткерлердің вокалдық өнері мен костюм үлгісіне аса мән береді. Фестивальде өз бағын сынауға келгендердің қатарында петропавлдық Қайырбай Қайыркен де бар. Ол флейт аспабында 8 серінің алқоңыр әнін орындап, көрермендердің ықыласына бөленді. Жалпы фестивальді тамашалауға еңбектеген баладан бастап, еңкеген қарияға дейін келген. Айтуларынша ұйымдастырылған шара барлығының көңілінен шықты. Жерлестеріміз дәл осындай іс-шаралар арқылы өз келең ұрпаққа мол тәрбие беріледі деседі. Әжелердің бұлай өлең айтып, керемет жақсылық жасауы маған тіпті ұнады. Осындай мероприятия, осындай шаралар көп бола берсе, біздің кейінгі ұрпақтардың тамаша өсетіндігі, тәрбиесі мықты болатындығын мен сенімін айталамын. Байқау қорытындысы бойынша әділ қазылар үздік өнер көрсеткен 9 конкурсант танықтайды. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталады. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.